Халық банктың хан тәңірі тұрғын үй кешенінен тұсқа тіккен жақсартылған үлгідегі үш пәтердің соңғысы 16 жылдан бері ұстаздық етіп келе жатқан қарағандылық келіншекке бұйырды. Ақшадан тарығып жүрген отбасы енді аумағы 47 шаршы метрден асатын баспанаға қол жеткізді. Пәтерлер ұтыс ойынын ауқаны осымен аяқталғанымен халық банктың басқа да жүлделі акциялары жалғаса береді. Жеңімпаз әлеуметтік желідегі банктың ресми парақшасында дәл осылай кездейсоқ сандарды таңдау әдісімен анықталды. Бұл жолы пәтер кілті қарағандылық Алтынбек Жадыра есімді көп балалы анаға бұйырды. Төрт балам бар, бір балам студент, соң оқу ақысын төлеу мақсатында алғанбыз. Бұндай жағдайға тап боламын, аяқ астынан Алматы қаласынан пәтерлі боламын деген ешқандай да ойыма кіріп шыққан жоқ. Өте қуаныштымын. Халық банк арқылы пәтер ұтып алу науқаны қыркүйекте басталған еді. Пәтерлер ұтысу ойына өңірлерден 63 мыңнан астам банк клиенті қатысыпты. Ойын шарты бойынша Халық банк бөлімшесінен кемі 500 мың теңгеге несие рәсімдеу қажет еді. Немесе Хомбанк қосымшасы арқылы 200 мың теңгеге онлайн кредит алуға да мүмкіндік берілген. Сондай ақ тұрмыстық техниканың ақшасын бөліп төлеуді рәсімдеу мен шұғыл қажеттілікке де 1 миллион теңгеге несие алғандар және ипотекалық қарыз алғандар да бағын сынап көрген еді. Ал екінші шарт кемі 1 мың теңгеге төлем жасау қажет болатын. Бүгін үшінші кезеңде Қарағанды облысының тұрғыны Жадыра есімді клиентіміз жеңіске жетті. Және де осы жаңа жыл қарсаңында жалпы біздің клиентіміз үшін өте бір тамаша сыйлықтың бірі болды деп ойлаймыз. Және де алдағы уақытта Халық банк тек қана осы ұтыспен тоқталмай, әлі де түрлі керемет ұтыстарды жүзеге асыратын болады. Сондықтан банктің ресми парақшаларын көріп тамашалап жүрсе болады. Пәтерлер ұтысы ойыннан бөлек әр апта сайын iPhone 12 ұялы телефоны әлі де ойнатыла бермек. Тек бар болғаны банктың мобильді қосымшасы арқылы кез келген төлеммен ақша аударымын жасасаңыз жеткілікті екен. Әйгерім Ердәулет, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы.